Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Бүгіннен бастап қазақстандықтарға қоғамдық орындар көшеде маскасыз жүруге қатаң тыйым салынды. Еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысы бойынша азаматтарға бетперде міндеттелді. Еріктілер ерлеп тұр. Жетісулық жастар қасиетті құрбан айт мерекесі қарсаңында 10 отбасына қайырымдылық көмек көрсетті. Талдықорғанда қабір қазып, ақымдауға алынатын ақының алды 100 мың теңгеге жетіпті. Өлім көптігін, әрі індет қауіптілігін желеу еткен қарулы жігіттер қабір қазу төлемпұлын тым шарықтатып жіберген. Кейбіреулері және қабір қазатындар бағасын 60-70-ге көтеріп жіберді. 100-ге дейін барды. Қамданғанын қапы қалмайды. Облыста жылыту маусымына дайындық жүріп жатыр. Биыл тұрғындардың қатты отынға қажеттілігі 1 миллион 340 мың тонна. Бүгінгі күнге оның 100 мың тоннасы қоймалар мен тұйықтарға жеткізілген. Бұл жалпы жұмыстың 24% ғана. Көмір сатылымының төмен көрсеткіштері Еңбекші Қазақ, Ұйғыр, Райымбек ауданы мен Қапшағай, Талдықорған қаласында байқалады. Аталған аймақтарда халықтың қысқы дайындығы мардымсыз. Осыған орай облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев аудандарда осы шаруаның атқарылу барысын пысықтады. Жауаптыларға әсіресе бейғам отырған тұрғындарға ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүйе жүргізу қажеттігін айтты. Сондай-ақ жылу мен жабдықтау нысандарындағы жөндеу жұмыстарын тиісті деңгейде атқаруды тапсырды. Алғашқы қар түскенге дейін облыста 35 орталық қазандық, 64-3 шақырым жылыту жүйелері қалыпқа келтіріледі. Бюджеттік ұйымдар 25-те 4 миллион литр дизель отынымен қамтылмақ. Тұрғындардың көмірмен қамтамасыз етілуін қатаң бақылауға алу, көмір тапшылығы мен әлеуметтік шиеленісті болдырмау, әр қойма және сауда үйлері мен көмірді дайындаудың жоспарлары мен фактілері бойынша нақты жұмыстар жүргізу. Темір жол қатынасы жоқ аудандарда жүк көліктерді арқылы көмірді жеткізуді ұйымдастыру, алыпсатарлық көмірді сатуына және көмір бағасының өсуіне жол бермеуді. Бәріңіз ескеріп, жұмыстарыңызды тиянақты істеуге тапсырма беремін. Медициналық маска тағу міндеттелді. Бұл барлық қазақстандыққа ортақ талап. Бүгін еліміздің бас санитар дәрігері Айжан Есмағанбетова осындай қаулыға қол қойды. Бұйрыққа сәйкес халық жабық нысандар мен қоғамдық орындарда көшеде қорғаныс құралынсыз жүруге тыйым салынады. Бұл елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты қабылданған шара дейді. Мамандар бұдан бөлек алдағы демалыс күндері карантин шарасы қатаңдатылады. Індет таралуының алдын алу мақсатында облыста құрбан айт мерекесі күндеріне байланысты қаулы шығарылды. 31 шілде мен 3 тамыз аралығында орталық базарлар карантин кезінде рұқсат етілген жазғы алаңқайлар жұмысын тоқтатады. Тек азық-түлік дүкендері мен онлайн тасымалдау қызметі ғана жұмыс істейді. Сонымен қатар құрбандық шалу процесі тек бас санитар белгілеген аумақта ғана жүзеге асырылмақ. Территориялық аймақтарына байланысты қаулылар шықты. Орталық біздің Талдықорған қаласына келетін болсақ, орталық базардың көшелері жабылып жатыр. Және азық-түлік дүкендер ғана жұмыс істейді. Басқа үлкен базарлар немесе үлкен сауда үйлері жабық болады. Бұдан бөлек құрбандық шалу тәртібі біраз өзгерді. Қазіргі кезде бұл онлайн түрінде жүзеге асырылады. Бізде Талдықорған қаласында бірақ мекен бар, бұл спецсон. Сол жерде 25-ке жуық мамандар құрбандық шала алады. Және халықтың көп шығырлануына тыйым салынады, қонақ шақыруға тыйым салынады. Және құрбандықты тек белгіленген жерде ғана өткізуге рұқсат етіледі. Талдықорғанда дәрі тапшылығы тұрақталды. Пандемия тұсында дәріханаларда ұзын сонар кезек болып, тұрғындар наразылық танытқан. Аса жоғары сұранысқа ие препараттар қатарында парацетамол, аспириндер болды. Ал қазірше мамандар болса, жағдай біршама оңтайландырылды деп отыр.
Пандемия тұсында дәріге сұраныс артты. Тұрғындар дәріханалар есігінде кезекке ұзақтап тұратын. Оған себеп препараттардың тапшылығы еді. Өйткені облыс орталығында талдықорғандықтардан бөлек көрші ауыл аймақтың тіптен іргелес өңірлерден дәрі алуға келетіндер көп болған. Әсіресе парацетамол, кепарин, аспирин сынды вирустық ауруларға қарсы препараттар жетіспеген. Бүгінде жағдай тұрақты. Аспирин, парацетамол да бәрі осы жерге келіп, осы жерден алған. Енді бір келгенде бір болады ол. Жоқ деп үштіңке айтпаймын, например. Заменяющий болады. Ектер болған жоқ, мен заявка берімді. Вот, по заявке олар мен телефонын алыпты, звандайтта келіп алып кетем. Медсервис Плюс жауапкершілік шектеулі серіктестігі талдықорғанды дәрімен қамтып отырған мердігер компанияның бірі. Аумаққа қарасты 130 жекеменшік серіктестікпен келісім шарт жасасқан. Эпид уақытта дәріге деген тапсырыс көлемі 3 есеге артыпты. Халықтың сұранысын 65-70%-ға дейін өтедік дейді компания басшысы. Маман тұрғындарды әуре сарсанға түспей, жоқ дәрілердің баламасын табуға болатынын айтады. Алматыдағы орталық қоймадан аламыз. Талдықорған қаласына күнделікті дәріханаларға жеткіземіз. Көп сұраныс болып атқан әрине парацетамол мен аспирин сұрайды халық. Өйткені парацетамол мен аспирин бағасы басқасына қарағанда сәл төмендеу. Құрамында парацетамол бар, қатар дәрілер өте көп. Тайлол, тайлинол, антигриппин көп ондай дәрілер. Сол секілді аспирин құрамында бар дәрілер де көп. Кардиомагнил, тромбаз, тромбопол. Ол дәрілерді дәріханалары алып жатыр. Дәрі тапшылығын жою мақсатында өңірге бюджеттен 500 миллион қаржы бөлінген. Жалпы облыс орталығында 142 дәріхана бар. Сонымен қоса үш ірі дәріханалық қойма жұмыс істеп тұр. Кейінгі аспирин, парацетамол, гепарин препараттарына қатысты ажиотажды түсіндіруге болады. Енді жары пронижающий біреуісі болмаса да басқасын аптекалар әрқашанды ұсынуға дайын тұр. Қазір осы кейінгі 2-7-де жалпы поставкалар жақсы. Жеті сайын, күн сайын түсіп атқан товарлар бар. Айта кетейік, аспиринді халық ауруға ғана емес, ас үйде де пайдаланады. Қазір бұл препаратқа сұраныс артып тұр. Себебі қыстың қамын жазда ойлаған тұрғындар оны жаппай сатып алуда. Тосап пен шырын көкөністер тоздауға қосу үшін алып жатыр. Ал бұл өз кезегінде дәрі дефицитін тудыруға сеп. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қаламен даланы түлеткен, түрленткен тұлға өмірден озды. Бүгін Қазақстан сәулетшілер одағының басшысы, әйгілі архитектор Ақмырза Рүстембеков келмес сапарға аттанды. Ол түрісінде тәуелсіз елге сән мен салтанаты келіскен теңдессіз ғимараттарды тарту етті. Қолтаңбасы бас қаладағы Бәйтерек монументінен бөлек Талдықорғандағы тамаша нысандарда қалды. Архитектурасы әсем, салтанатты мына ғимарат облыстық Бекен Римов атындағы драма театр, үздік сәулет үлгісі. Қаратал жағалауы мен осындағы көп қабатты үйлерде Ақмырза Исаұлының туындысы, өзіндік қолтаңбасы ерек тұлғаның жетісу жеріне қосқан үлесі зор. Алматы облысына тиісті болсақ, Алматыға кіреберісте арқадан бастап Талдықорған латиница шрифтпен алдыңғы жылы ғана бітіргенбіз. Екеуміз бірге жасап едік. Соның авторы болды. Содан кейін драмтеатрды жасады Талдықорғандағы халықтың ортасында үлкен жақсы алғысын, қуанышын, халықтың рахметін осы объектермен алып жатыр. Сәулетші Ақмырза Исаұлы 1956 жылы Ақмола облысының Қорғалжын кентінде туған, Алматы сәулет құрылыс институтының түлегі, Қазақстан сәулетшілер одағының президенті, құрметті профессор, дизайнерлер одағының мүшесі болды. 1996-1999 жылдары Қазақстан Республикасы сәулетшілер одағының вице-президенті, 2000 жылдан бастап одақ төрағасы қызметін атқарды. Ол Ерке Есіл жағасындағы Астана Бәйтерек монументінің авторы. Бұл нысан бүгінде әлемге танымал, тұтас бір елдің символы саналады. Ақмырза Исаұлы бұл туындысы үшін ТМД елдерінің сәулетшілер одағы халықаралық қауымдастығының 10-шы байқауында алтын медальға ие болды. Ол ескізі қазір музейде менде копиясы бар, мен оны жаңағы өзіме бір талисман ретінде Есілдің сол жағындағы ең бірінші ғимарат болып есептелді. Әрине бұның қиыншылығы да болды, бәрі де ол. Әрине бұл маған басыма келген бір бақ.
Ол Ахмырза деген атына сай болды. Адамгершілігі бір төбе, архитекторлығы бір төбе азамат еді. Бойындағы талантын, ерен еңбегін елінің көркеюіне арнады. Үнемі ізденгіштігімен халық құрметіне бөленді. Әрине, өте толғанып, өте ауыр кейде бізге. Мен өз басымнан, өз жанұямның атынан бүксерге семьясына көңілімді айтам. Бірге дос болып, бірге әріптес болып жүргеніміз, көп жұмыстарды бірге жасадық. Енді ары қарай бұл кісінің орны ойсырата босап қалды. Бірақ дегенмен де бұл кісінің есімі жадымызда, өз басымның өлі-өлгенше жадымда қалады. Елге танымал сәулетші 64 жыл жасады, саналы ғұмырын сүйікті ісіне арнады. Отбасының да тірегі еді. Асыл жар, ардақты әке, қадірлі ата болды. Жарымен екі ұлы өсіріп, үш немере сүйді. Саналы ұрпақ тәрбиеледі. Ірі жобаларымен артына мол мұра қалдырды. Жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Ар ұяттан кетті. Талдықорғанда қабір қазып ақымдауға алынатын ақының алты 100 мың теңгеге жетті. Өлім көптігін әрі індет қауіптілігін желеп еткен қарулы жігіттер қабір қазу төлем пұлын тым шарықтатып жіберген. Шілде айында, маусымда жаңа қайтыс болғандардың саны өршіп кетті сол кезде. Мына кейбіреулері жаңа қабір қазатындар бағасын 60-70-ге көтеріп жіберді. 100-ге дейін барды. Сол кезде 100-ге келген кезде мен дауыл қақтымды, бүкіл халыққа көмекке, халықтың көмегіне жүгінген болдым. Айтты, елге қамыр қазатын адамдар керек дегенде жаңа еріктілерге бізге болысты. Сол кезде жаңағы бір 4-5 группировка болды деп ойласа айтсам да болады, олар енді қашты. Иә, маусым шілде қаралай болды. Талдықорғандағына соңғы 2 айда 201 адам қайтыс болыпты. Салыстыру үшін айтсақ, 2019 жылғы 12 айда қалада 213 адам көз жұмған. Өлім көптігінен қабіршілерге сұраныста көртәртті. Әрі қайтыс болғандар арасында індет жұқтырғандар бар. Қабір қазушылар бұл іс қауіпті екенін алға тартып, төлемақысын көтеріп жіберген. Қаралы отбастары саудаласып жатпасанық, бұл проблеманы шешу үшін қабіршілер қызметін заңдастыру керек дейді талдықорғандық зират күтуші Сандуғаш Дүйсенова. Алматы облыстық мәслихаты тағайындаған әдейі арнайы жерлеу, рәсімдеу ережесі бар. Сол ережеге жаңағы қабіршілердің услугаларын қосу керекші. Үйткен онсыз болмайды. Пока қабіршілердің услугасын жаңағы ережеге қоспайынша осындай жағдай бола береді. Сандуғаш Дүйсенова 2 жылдан бері қалалық зираттарды күтіп күзетуді қолға алған. Осы уақыт аралығында қала әкімдігіне бірнеше рет хат жолдапты. Үйткені еңбек зират аумағында қоршау мен қоқыс шашықтары жоқ дейді. Жаңағы әкімшілікке жоқ дегенде бір 10 шақты хат жаздық. Біріншіден жылу жарық жоқ, свет жоқ. Екіншіден контейнер жоқ, су жоқ, қоршау жоқ. Және де Талдықорған қалалық мешітінің атынан хат жаздық. Бізге жаңағы қоршау бөлім өкімет тарапынан қоршау салып берсе екен деп. Өйткені мал жүреді, адам жүреді, кейбірлері білмейді, бейіт басы бар екен, жаңағы кіріп кетеді. Сондықтан да қолымыздан келгенше жаңа арқылды қазып қойдық та ортасын бөліп елдер білетіндей. Қаладағы зираттарға жауапты қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне мәселені білдік. Бөлім басшысы орынбасарының айтуынша, жарық, су, қоршауға қаражат бөлінбеген, бірақ келер жылға қарастырамыз дейді. Проект жасатып отырмыз, сол су тартуға, кәріз желісін тартуға, сонымен қатар жарық шамдарын орнатуға ақша сұратып отырмыз, ол проект жасауға. 2021 жылы проектке ақша берілген жағдайда проектісі жасалып, келесі уақытта жаңағы құрылыс жұмыстарын жүргізуге, тағы да ақша бөлінген жағдайда құрылыс жұмыстарын жүргіземіз. Қазіргі таңда ол екі зиратқа біз жаңағы қатты қоқыс жинайтын контейнерлер орнатып, Талдықорған қаласының жаңағы жилищный службасымен договорға отырғызып, аптасына бір рет мусорын шығартқызып тұрамыз. Зираттарда қоршау болмағандықтан тіпті зират басында заң бұзушылық фактілері де тіркелген. Азаматтар бейіт басында көкке шығып, ішімдік ішкен. Бұл жұмыстар жылдам қолға алынбаса, заң бұзушылық және зират қорлау фактілерін жою мүмкін болмайды дейді қоғам белсендісі. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.
Дәрігерлердің арқасы, әлемде коронавирустан 10 миллион 700 мыңнан аса адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерде ем алғандары. Үйде-үйде ақ халаттылар көмегімен емделгендер де жетеді. Өкінішке қарай қалалық хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 670 мың адам көз жұмыпты. Бүгінге жер шарында 17 миллион 200 мың адам вирус құрығына ілінген. Гватемалада коронавирус салдарынан мектептер жабық. Мұндағы тұрғындардың сауатсыздық деңгейі 42% шамасында. Онлайн сабаққа қатысуға бәрінің бірдей мүмкіндігі жоқ. Сол себепті мұғалім Герарда Икской мобильді сынып ойлап тапты. 27 жастағы ер адам 3 дөңгелекті велосипед сатып алып, оны сабақ оқуға қажетінің бәрімен жабдықтаған. Ол аптасына 2 рет оқушыларының үйін аралап, сабақ оқытады. Герарда Икской вирустан сақтану жағында қарастырып қойыпты. Мәселен, ұстаз пластик қалқан мен бөлінген мобильді сынып ішінде отырып ақ балаларға сабақ түсіндіреді. Ақштың Аризона штатында темір жол апаты болды. Көпірісінен өтіп бара жатқан пойыз шойын жолдан шығып кеткен. Салдарынан оқиға орнында өрт шығып, қою қара түтін жақын маңдағы аумақтарды басып алған. Түтіннен бір адам зардап шегіпті. Аймақта қауіптілік деңгейі әлі де жоғары. Белгілі болғаны, пойыз вагондарында жанғыш сұйықтық тиелген. Оқиға орнына 100-ден астам өрт сөндіруші мен арнайы техника жұмылдырылды. Қазір апатқа қатысты тергеу ісі басталды. Австралияда орман өрті салдарынан 3 миллиард жануар қырылып қалды. Бұл туралы дүниежүзілік табиғат қоры өз есебінде мәлімдеді. Статистикаға сай, қызыл жалын құрбаны болғандардың басым бөлігі сүтқоректілер, бауыр мен жорғалаушылар, құстар мен құрбақалар. Одан бөлек, өртке күйіп, орманын тастап қашқан жануарлар қаншама. Олардың арасында волонтерлар құтқарып қалған куала мен кенгурулар көп. Тіпті кейбірі әлі күнге дейін өз күшімен дем ала алмайды. Айта кетейік, Австралиядағы соңғы жылдардағы өрт 11 миллион гектар жасыл желектің күлін көкке ұшырған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ізгілік ірістерге бастайды. Карантин кезінде кәсіпкерлер мен еріктілер көпке қол ұшын созған ермектері еленді. Облыстық жастарға қызмет көрсету орталығында бірқатары марапатталды. Шыңғыс Жұмағұлұлы кәсіпкер, Талдықорған қалалық такси 400-400 қызметінің негізін қалаушының бірі. Көмек қажет кезде аянып қалмайды. Мұқтаж адамдарды барынша тегін тасымалдайды. Қоғамдық ұйым өкілдерінің көмекке зәру отбасыларына арналған азық-түліктерін тегін жеткізіп отырады. Мұнысын жеке кәсіпкер пұлдамайды. Сауапты істерден тартынып қалмау керек дейді. Такси әрқашанда жасай берсін, дами берсін. Қазақстан осы Талдықорғанның азаматтарын діттеген уақытта жеткізіп, елдің қошеметіне бөлене береді. Көліктеріміз біз ол бізге жалданған адам емес, біз партнер ретінде жұмыс істейміз. Бір 500-ге жуық машинер жүреді қаланың ішінде, күніне осылай тасымалдап жүретін, біз бүкіл қаланың ішіндегі 60-70% біз тасымалдаймыз. Белсенді азаматтар көбейе берсін, тек қана осы бізбен ғана, кәсіпкерлермен ғана шектелмей, бүкіл азаматтар да өздері көтеріліп, бір-біріне қол ұшын бере берсін. Елде төтенше жағдай жарияланғаннан бері індетпен күреске авто еріктілер де жұмыла кірісті. Қоғамдағы ауыр жүкті бірлесе көтерді. Аз уақытта республикалық «Біз біргеміз» акциясы аясында 2300 қайырымдылық шарасын өткізген. Қоғамдық іске алдағы уақытта да қолдау көрсетпек. Алып жатқан марапатым осы Жетісу мейірімді Жетісу еріктілерінің жемісі деп білем. Жағдай төмен отбасылар азық түлікпен қамтамасыз ету жайлы сұрайды көбінесе. Және де денсаулық медицина көмектері туралы сұрайды. Күніне жоқ дегенде медицинаны осы қала бойынша 400-ден астам звондайтын адамдар бар. Мұқтаж жандарға қол ұшымызды әрдайым беруге дайынбыз. Шара аясында Еркін, Имам мешітінің еріктілері, Қарекет қайырымдылық қоры, Баракат, Адал кафесі сынды 15 мекеме иелері марапатталды. Оларға облыстық жастар саясаты басқармасының атынан алғыс хат пен бағалы сыйлықтар табысталды. Жалпы қазір облысымызда 2077 ерікті жастар келген, оның 300-і Талдықорған қаласында жұмыс істейді. Халыққа азық-түлікпен, маскамен және де осы ИВЛ аппараттарын алуда осы ерікті топтар үлкен қажырлы еңбегі жасады. Сондықтан да сол еңбекті
бірлікке біз осы жастар атынан бір алғысымызды білдіру бүгінгі шарамыздың мақсаты. Бүгін қаламызда 15 азаматты марапаттадық. Оның ішінде мекемелер бар, жеке кәсіпкерлер де бар, волонтерлік топтар да бар. Яғни барлық аудан қалаларда марапат өз иелерін табатын болады. Біз оны бөліп, барлық аудан қалаларға бөліп жібердік. Енді аудандағы жетекшілеріміз оны ұсынатын болады. Қазіргі таңда облыс еріктілері күш біріктіріп, ауруханаларды өкпеге жасанды тыныс беру аппараттарымен қамтамасыз етуге атсалысуда. Сонымен қатар халыққа дәрі-дәрмек жеткізу ісінде қолға алған. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Құрбан айт мерекесі қарсаңында 10 отбасына қайырымдылық жасалды. Облыстық жастарға қызмет көрсету орталығының еріктілері көмекке мұқтаж шаңыраққа азық-түлік қорабын таратты. Бұл игі бастама кәсіпкерлердің демеушілігімен жүзеге асып жатыр. Мейірімді Жетісу фронт кеңсесі жастарды, жомарт жандарды игі бастамаға тартып, демеушілерді жұмылдыруда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, карантин кезінде қиын жағдайға қалған отбасыларға қолдау шарасы әлі де жалғасады. Бұл мақсатта өңірден 2000-нан аса ерікті тартылған. Олар 404-404 кол орталығы арқылы тұрғындардан қоңырау қабылдап, жағдайы төмен отбасыларға қолдау көрсетуде. Айта кетейік, пандемияға байланысты енгізілген ерекше режимнен бері олар 16000-нан аса жетісулық отбасыға қайырымдылық көрсеткен. Енді осы аптаға келетін болсақ, 20 отбасыға азық түлік ретінде көмек көрсетілді. Сонымен қатар міне алда 3 күнді Құрбан айт мерекесі қарсаңында ет таратуға, жаңағы 200 көмекке мұқтаж отбасыларға ет таратуға жоспарлануда. Шинкио Кушинкай каратэдан қос тұлымдымыз кезекті әлем чемпионатына дайындықты бастады. Олар Даниэля Ақтаева мен Асемая Қыранбек. Қазақстан, Азия және әлем чемпиондары. Олар тамыз айында жарысқа қатыспақ. Жас чемпиондар дайындығын тілшіміз көріп қайтты. Рафаэль Райманов каратэ спортының шебері 20 жылға таяды, шәкірт тәрбиелеп жүр. Бірнеше әлем, Азия чемпиондарын дайындап шығарған. Қазіргі таңда 200-ге жуық жас спортшыны баулуда, бірақ эпидахуалға байланысты шәкірттермен онлайн жаттығып жүр. Ал кейбірімен тіпті жеке дайындалады. Каждому свой подход, то есть если әр баланы шамасына қарай жаттықтырамын. Мысалы, біреу жақсы нәтиже көрсетіп жатса, енді бірнеше жеке сабақ өткізуге тура келеді. Арнайы жаттығулар да болады. Одан кейін барлығын әр топқа бөлеміз. Себебі жүздеген баланың арасында мықтысы да осалы да болады. Даниэля Ақтаева мен Асемай Ақрамбектің осы спорт түрімен айналысып жүргеніне 9 жыл болыпты. Спорт шеберлігіне үміткер. Қазақстанның бірнеше дүркін чемпиондары. Екеуі де Азия, Еуропа, одан қалса әлемді бағындырып үлгерген. Осы жетістіктерім менің бапкерім Райманов Рафаэль Руслан Ишпен, атаналар марқасында, оларға алғысым шексіз. Қазіргі менің мақсатым, қазақ халқымның көк байрақ туын басқа елдерде желбірету, яғни биікке көтеру. Және спорт шебері болу халықаралық деңгейде. Асемай мен Даниэля аптасына бірнеше рет өз бапкерімен таза ауада жаттығу өткізіп тұрады. Сонымен қатар жас спортшылардан бөлек басқа да балалармен жаттығу жасауға арнайы уақыт қарастырылған көрінеді. Біз топ болып жиналмасақ та екі адам болып жаттығу өткіземіз. Алыс қашықтыққа жүгіру де бар. Қазір елде қиын жағдай болғандықтан көптеп жинала алмаймыз ғой. Үйде отырып жаттығу сабақтарын бейне жазбамен, яғни онлайн түрде өткізіп келеміз. Қос чемпион ешқашан жаттығуын тастаған емес. Сабағында қатар алып үздік оқушы атанған. Ендігі жоспарлары алда келе жатқан әлем чемпионатында топ жару. Қазақ елінің көк байрағын тек биікке көтеріп жүргіміз келеді дейді. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келер аптаға ұшқанша аман сау болыңыздар.